Қызылордада туғанына бір апта ғана болған сәбиін көкек ана далада тастап кеткен. Оны мұздай бетон баспалдақтың астынан куәгерлер тауып алыпты. Бүгінгі күні нәресте облыстық балалар ауруханасында ем қабылдап жатыр. Жағдайы орташа ауыр деңгейде. Жарық дүние есігін енді ғана шыққан кіндігі түсе қоймаған сәби түнгендердің шамасында қаланың қақ ортасындағы көпқабатты үйлердің жанынан табылған. Көрпеге оралған баланы баспалдақтың астынан осы маңдағы тұрғындар көріп қалыпты. Қазір ол дәрігерлердің қатаң бақылауында. Ақ халаттылар алғашында қарны ашып әлсіз болып түскен нәрестеден мазасыздықты байқамадық дейді. Толық те медициналық тексерулерден өткеннен кейін баланы құзырлы органдарға құжаттарын дайындап өткізуге дайындап жатырмыз. Тәртіп сақшылары да сәбидің денесінде көзге көрінетіндей жарақаттардың анықталмағандығын растап отыр. Олар бүгінде айдың күннің аманында қыз баладан бас тартқан көкек ананы іздестіруге көшті. Аталған дерек бойынша полицейлер арнайы ізгесу жұмыстарына кірісіп кеткен. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 119-ші бап 1-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғады. Атап айтқанда қауіпсіздік жағдайда қалдыру. Бұл Қызылордада жыл басынан бері тіркелген алғашқы оқиға. Бала бүгінде сүт қоспасымен қоректеніп жатыр. Санаулы күндерден кейін ол сәбилер үйіне ауыстырылмақ. Асан Темір Қаршығұлы, Қайрат Қуанышбаев, Информбюро, Қызылордадан.